сіздерге таныстырғымыз келіп тұрған бір кейіпкеріміз бар. Ол кісінің жасы 60-та. Есімі Кенжетай ата. Енді Кенжетай ол, бірақ біз ата дейміз оны. Ол кісі салауатты өмір салтын тұрақты ұстанып тұрғанымен, үнемі сергек жүруімен көпшілікті таң қалдырады екен. Қазір ол кісіге байланысқа шыққымыз келіп тұр. Мүмкін болса, бәлкім бейне байланысқа шығатын шығармыз. Бұл кісінің телефонын қаз сақтап алайық. Кенжетай атамыз жасы 60-қа келсе де өмірін спортпен айналысып жүріп өзгерткен кісі екен. Ол кісі өзі жалпы қазір неде тұрады? Талдықорған қаласында тұрады. Біз қазір бейне байланысқа шыққымыз келіп тұр. Бұл кісінің телефоны жалпы өзінің телефондағы аватар дейді ғой. Негізгі суретінің өзінде боксерлар қолғабымен тұр. Бейне байланысқа шығу мүмкіндігі жоқ екен. Кенжетай ата, қайырлы күн, қалыңыз қалай? Әлхамдулиллах, жақсы. Сізбен бейне байланысқа шыға алмай тұрмыз. А, міне енді. Қазір мен бейне хабарласам сізге. Қосыңызшы видеоны. Міне, міне, міне. Қайырлы күн, амансыз ба? Қайырлы күн. Өзіңізбен танысып отырғанымызға қуаныштымыз. Жасыңызды айтып қойдық. Өміріңіз ерекше жаңа екінші тыныс ашылды дейді ғой спортшылар. Сондай болып жатыр екен спортпен айналысқалы. Спорттың қай түрімен белсенді араласасыз? Айналысасыз? Негізінен күрескім ғой, күрескем. Күреске қанша жыл болды қатысып жүргеніңізге? Енді біраз жыл қатыстым, соны тастап кеттім ғой. Сол қазір қайтадан бастап жүрмін. Осы 60-тан кейін қайда бастадыңыз, иә? Қайта бастадым. Күніне қанша уақыт спортқа арнайсыз? Таңертең 7-ден 9-ға дейін 2 сағат, кешкі 7-ден 9-ға дейін 2 сағат. Кәдімгі залға барасыз ба? Кәдімгі залға барамын. Ана кішкентай балалармен жүріп күресесіз? Әлде сізге бөлек жағы кілем бере ме? Бөлек жаттықтырады. Сіз сияқтылар көп пе жүрде? Жас, сіздің құрдастар бар ма ол жүрде? Айтыңызшы соны. Жоқ, жастар бар. Дұрыс. Жастарды жинап алып, өмір туралы әртүрлі философия, пәлсапа айтатын шығарсыздар. Алла қаласа, енді айтамыз. Ата, енді былай жалпы сол жастардың арасында жүргенде өзіңізді бір түрлі орынсыз сезінбейсіз бе? Қанша дегенмен енді құрдастарыңыз ол жерде жоқ, құрдастар басқа тойда, мақта жүр. Ыңғайсыз сезінбейсіз бе өзіңізді? Несіне ыңғайсыз сезінемін? Мен оларға наоборот мотивациямын. Тамаша. Сіз негізі қазір миллиондаған қазаққа мотивация болып тұрсыз. Қайтадан жас кездегі айналысқан спортқа оралуға қандай жағдай түрткі болды? Білмеймін, жастайын спорттан ғой. Біраз уақыттарды тастамасын, әмірсе осы спорттан ғой. Неге 30-ыңызда қайтадан бастамадыңыз, 40-ыңызда қайтадан бастамадыңыз? Неге енді бастап отырсыз дегенім ғой енді? Әлде зейнетке шықтыңыз ба? Жүргізілікке шыққан жоқ әлі. Бір-екі жыл бар. Тамаша. Жақсы, Кенжетай ата, көп рахмет. Спортыңызды тастамаңыз, медаль алып келіңіз, еліміздің көктуын биікке көтеріп жіберіңіз. Мүмкін сіздің жас категорияңызды байқау болып қалатын шығар. Рахмет, аман болыңыз.